Нұротанмен бірге нұрлы болашаққа. Халық пен биліктің арасындағы алтын көпірге айналған Нұротан партиясының мүшелері бүгін Шымкент қаласындағы Рахат Шымкент жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қызметкерлерімен кездесті. Келелі кездесуде Шымкент қаласы мәслихаты депутаттығына үміткерлер Марат Сейітов, Сұлтанғали Қуандық, Жасмин Әшімова партияның сайлау алды бағдарламасын таныстырып, алдағы сайлауда бір жұдырықтай жұмылып бірге болуға шақырды. Қашанда Нұр Отан партиясының басты құндылығы бұл адам. Оның жайлы және бақуатты өмір сүруі мен денсаулығы қазіргі күрделі жағдайда бұл айрықша маңызға ие. Біздің партия әрқашан халықтық партия болып келеді. Біз еліміз бен оның әрбір азаматының тағдыры мен болашағына жауаптымыз. Біз қол жеткізген жетістіктерімізден тоқтап қалмаймыз. Экономикалық және саяси жаңғыру, қоғамдық елді мақсатқа ұйымдастыру, мықты және табысты мемлекет құруға бағытталған өз идеологиямызды жүзеге асыра береміз. Сондықтан Нұр Отан партиясының тұрғындары проблемаларын жедел әрі тиімді шешу мақсатында осы сайлауды алды бағдарламасын жасап отыр. Бұл құжатымыздың ерекшелігі тұрғындардың лайықты өмір сүруі үшін барлық салалардың қамтылып, күрмеуі қиын мәселелердің шешілу жолдарын қарастырған. Бұл жолда біз көздеген мақсатымыз бен арманымызға бірге жетеміз. Айта кетейік, қалалық сайлау комиссиясында 60 кандидаттан тұратын партиялық тізім тіркелген. Оның ішінде 51 адам праймери жеңімпазы болса, 9 адам партия филиалының квотасы бойынша тіркелген. Шымкент қаласының сайлауалды бағдарламасы да праймериз кезеңінде тұрғындардан түскен ұсыныстар негізінде дайындалған. Айталық, қала тұрғындарынан келген 685 ұсыныстың 98% Нұр Отан партиясының бағдарламасында көрініс тауып отыр. Ал 15 ұсыныс сайлауалды бағдарламаға қосымша енгізілген. Саналы ұрпақ тәрбиелеуде ұстаздың біліктілігі маңызды рөл атқарады. Партия осы бағытта кешенді жоспарларда жүзеге асыруға күш салмақ. Мектеп тапшылығын жою мақсатында алдағы 5 жылда 42 мектептің құрылысы жүргізіледі. Қазір қалаға 590 автобус келді. Жаңадан СПК өздерің көріп отырсыздар, қазір 150 автобус қалаға шықты. Ол 150 автобустың бәрі, енді қалған 440 автобустың қазір Құдай қаласа мынау олардың бәрі газбен, сол газ мәселесі шешіп, заправка газ салынып жатыр Бозарықтан. Одан кейін Сәуледен тағы бір газ мәселесі, газ заправка салынады. Сол 440 автобус шыққаннан кейін қалада бүкіл мына транспорт мәселесі шешіледі. Келесі жыл 2021 уже май айында қалада бүкіл транспорт саласы шешіледі. Нұр Отан нақты істер партиясы. Дамудың жаңа кезеңіне қадам басқалы тұрған партия барша қала тұрғындарына жағдайдың қиын екендігіне қарамастан даму мен өркендеу жолында одан әрі қадам басуға шақырады.